Өзгеде ақпараттарға ойыссақ, өткен тәулікте COVID-19 инфекциясын жұқтырған 31 жағдай тіркелген. Оның ішінде 14 адам инфекционалық стационарға жатқызылып, 17 адам үй бақылауын алынды. Ал кешегі күні 152 адам емделіп шықты. Сондай-ақ Шымкент қаласы денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, қазіргі уақытта коронавирустық инфекциядан 809 азамат ауруханада және үй жағдайында ем қабылдап жатыр. Қалаумағында санитарлық-эпидемиологиялық талаптардың сақталуы бойынша мониторинг жүргізетін 20 мобильдік топ жұмыс атқаруда. 8 маусым күні 197 нысанға тексеру жұмыстары жүргізілді. Оның ішінде 5 нысанда карантиндік режимнің талаптары бұзылғандығы анықталып, әкімшілік хаттамалар толтырылды. Айта кетейік, бүгінде Шымкент қаласы жасыл аймақта тұр. Дегенмен бұл індеттің қаупі сейілген жоқ. Осы ретте медицина мамандары қала тұрғындарына карантиндік шараларды сақтауға, бетперде тағуға және әлеуметтік арақашықтықты сақтап, адамдар көп жүретін қоғамдық жерлерге бармауға шақырады.